Армысыздар, құрметті көрермендер, топ ішінде сөз ұстар, топты бастап туыстар ұлдарын бабаларымыз аталық тәрбиешілердің қолына беріп, солардың тәлімінде өсірген екен. Я, қазақ қай заманда да ұрпақ тәрбиесіне терең мән берген. Тәрбие мәселесі бүгінде күн тәртібінде. Қазір бала тәрбиесіне ықпал ететін орта көп, соның бірі әрине балабақша тәрбиесі. Эфирде білім жолы. Bugün biz studiyamızda osu takırıptı talqılauğa birnişe sarapşını şakırıp oturmuz. Hürmetli konaqtar, aldımen əngimemizdi bastamastan burun, ekranğa nazar audırayıqta bir süjetti görek. Жалақының аздығы жауапкершіліктің көптігінен бұл мамандықты оқуға деген талпыныш жоқ. Мемлекет жастарды тек тегін білім ретінде ғана қызықтырып отыр. Оның өзінде әйтеуір грантқа түсіп алсам, әупірім деп бітіріп шықсам, басқа жұмысқа тұра салам деген екесеп бір қисап қана. Ал баланың дамуы, дүниетанымы, қоғаммен қарым-қатынасы балабақшада қаланатынын ескерсек, бұл салаға немкетті қараудың неге ұрындырарын түсінер едік. Елімізде 9300 балабақша бар, оның 2200-і жеке меншік. Балабақшадағы тәрбиешілер саны 80800. Қазіргі күні олардың біліктілігіне көп көңіл бөлінеді. 30% жоғары білікті және бірінші санаттағы тәрбиешілер дейді салалық министрліктің дерегінше. Алайда мұның өзі аздық етеді. 30 балаға бір тәрбиеші, бір көмекші. Тәрбиелеу, оқыту, қолына қалам ұстату, жатқызып тұрғызу, тамағын беру. Бұдан бөлек толтыратын қағазы, өткізетін ашық сабағы және бар. Қазір тәрбиешіге қойылатын талап та жоғары. 4-5 жасар бүлдіршін әріп танып, ағылшынша да білуі тиіс. Үйренбесе тағы тәрбиеші кінәлі. Балабақшаның бітпейтін жұмысы тәрбиешінің мойнында. Бала көп, уақыт жоқ. Сапаның ақсайтыны да осы. Ата-аналарда шектен тыс кінәмшіл екені жасырын емес, не үйрендің деп емес, не жедің деп сұрайды. Мінекей, құрметті сарапшылар, сюжетті көрдіңіздер, алдымен сұрайын дегенім. Біз қазір балабақша тәрбиесінде бейнекамераларды да орнатып жатырмыз, балаларға қиянат болмасын деп. Басқа да оқу әдістемелік құралдарды дамытып жатырмыз, оларды жетілдіріп жатырмыз. Бірақ осындай келеңсіз жағдайлар жиі болып тұрады. Көпке топырақ шашпаймыз. Негізгі балабақша тәрбиесінде жүрген мамандар ол өз ісінің адал мамандары, ісіне берілген мамандар. Оларды тек қана құрметтеп аялауымыз керек. Бірақ дегенменде осындай келеңсіз жағдайлардың болып жатқаны рас. Неліктен шығады осындай тәрбиешілердің арасынан осындай көріністер? Қалай ойлайсыздар? Алдымен Баянғали мырза, сізден бастасақ. Құрметті, бүгінгі мына мәселені көтеріп отырған редакцияға, ұжымға рахмет айта отырып, жалпы қоғамда болып жатқан бұндай мәселелер себебі әртүрлі болуы мүмкін. Жалпы көріністі қарап отырған кезде педагогтың әдебі деген мәселе бірінші ойға оралады. Бұл педагогика деген сала ағаш жонушы, темір кесуші емес, адам тәрбиелейтін орта. Сондықтан да бұл ортаға келетін адам өзінің саналы түрде мамандығын дұрыс таңдап және балаға деген махаббатпен келуі өте маңызды. Енді педагогтың әдебі деген кезде қазір біліктілік арттыру курстары бар, институттар бар, осы мәселені... Оның барлығы бар, жаңа айттық қой, дамытып жатырмыз. Бірақ бұл жерде оқу, ағарту методикасынан бұрын мүмкін психикалық дайындық, немесе қолдау көрсету бір орталықтарын ашқан дұрыс шығар. Енді ол қазір мысалы біліктілік арттыру институттарында арнайы бөлім бар, педагогикалық психологиялық модуль бар. Сол кезде осы мұғалімдерге, педагогтарға педагогтың әдебі туралы, жалпы руханият туралы, ішкі оның жан дүниесі туралы жақсы семинарлар, шебер сыныптар, коучингтер көбірек ұйымдастырылу керек деп есептеймін жеке басым. Бұл жерде бұндай жағдайлардың орын алуы ол бірнеше факторларға байланысты. Мысалға тура мына экранда көрсетіліп отырған жағдайлардың барлығы бұл тікелей турасын айтқанда бақылаудың жоқтығы. Өйткені бұл жерде штатта жаңағы әдіскерлер бар.
әкімшілік тарапынан жаңағы меңгерушілер бар. Міне қазір өз сөзімізде сұздық ретінде бұл кісі өзі де қазір айтады. Бұл кісілердің тарапынан күнделікті бақылау болу керек. Мысалға, таңертең келгеннен кешке дейін әрбір топта тәрбиеші мысалға баланы қабылдап, қалай қабылдап жатыр екен, баламен амандасып, сөйлесіп, бүгін жағдайын сұрап, ата-анадан сұрап, одан кейін бір арасында 15-20 минут бала серуенде жүргендегі уақытты бақылап кетіп, одан кейін жаңағы ұйымдастырылған әрекетті істеп жатқан кездегі тәрбиешіні әрбір топта сөйтіп-сөйтіп өзінің жинақтаған мәліметтерін бақылауларынан әдіскер аптаның соңында, күннің соңында өте өзекті болса, сондай мәліметтерінен жинақтап, ол тәрбиешіге шын мәнісінде қандай көмек керек? Әдістемелік көмек керек па? Жоғалды психологиялық қолдау керек па? Сондай мәселелердің барлығын төңірегінде нақты нүктелік бір сол көмектің түрін анықтау керек. Содан кейін ол шартта әрбір кім істеу керек соның? Енді қараңыз, әрбір балабақша кім істеу керек соның? Енді айтайын деп отырмын ғой енді. Балабақшаның ішінде штатта ол әдіскерден бөлек психолог болады. Әкімшілік болады міне, соларды тартады. Олардың көмегі жеткіліксіз болса, арнайы мамандарды тартады. Өстіп, ол жұмысты тиісті, нақты кім шеше алады, соған байланысты көмек көрсету керек. Мысалға, қазіргі жағдайда әлеуметтік жағдайға байланысты, қоғамдағы жағдайға байланысты, айлық жалақылар аздығына байланысты, отбасы жағдайына байланысты, жаңағы жұмыссыздықта өзі барлығы оның отбасына әсер етіп отқан шығар, оны бәрін ешкім білмейді. Сондықтан да жұмысқа қабылдаған кезде оның жаңағы медициналық справкасы, оның істі болмағаны жөнінде психодиспансерден бәрі болды дейік. Барлығы керемет. Жаңағы ол әңгімелесуден өтті. Сөйтіп жаңағы өзінің функционалды қызметімен танысып қол қойды. Яғни сол аз айлыққа болса да ол осы өзінің мойнына алды ма осы міндетті жүктеп. Яғни ол балаға қол көтермеу керек, махаббатын танытып, жаңағы Баянғалиға айтқандай, ол жаңағы сол өзінің қызметін дұрыс атқару керек. Енді ол солай атқарып жүрді дейік. Енді қандай да бір жаңағы кезеңдерге сәйкес жаңағындай әлеуметтік, отбасылық, тағы да басқа түрлі нәрсе болған болуы мүмкін. Сол себепті күнделікті бақылау қажет. Жеке меншік балабақшаларда, Рената, осындай келеңсіз жағдайлар орын алып па еді? Әрине, енді соңғы кезде теледидардан да жаңағы соцсети дейміз, енді олардың ішінде де интернетте де неше түрлі жағдайлардың оның беті ашылып жатыр. Сіздің қауымдастық сол мәселелерді шешуге араласа ма? Міндет қылып алды ма өзіне? Өзіне міндет қылып емес, оның алдын алу шараларын ұйымдастырды. Демек, жаңағы сіз айтқан алдын алу шараларын сіздер де жүргізесіз. Иә, оны жаңа біліктілікті арттыру, жаңағы психологтардың әрбір балабақша аудан-аудандардың облыс бойынша мысалы психологтарды жинау, меңгерушілерді, одан кейін тәрбиешілерді, тәрбиешілермен әңгіме қылып, осы жағдайды не апарады, өздерінің ойын жеткізетіндей, не қандай қиындықтары бар екен, соны талқылауға жаңағы бір форум жасап, одан басқа жаңа семинарлар өткізіп, түрлі-түрлі жиындар өткізіп отырамыз. Айман ханым, сізден сұрайын. Иә, тәрбиешіге талап қоюымыз керек, жаңағыдай оны қадағалауымыз керек, барлығын айттық. Ал тәрбиешінің содан 70-80 мың айлық алып отырған тәрбиешіден сондай талап ете аламыз ба біз? Yeah. Моральдық құқымыз бар ма біздің? Атана болайық біз, министрлік болайық, оқу білім ағарту салалары болсын, басқа мекемелер болсын. Бізде моральдық құқық бар ма олардан сондай талап етуге? Иә, сіз керемет айттыңыз ойымды. Енді расында да балабақша меңгерушісі болып, енді бір жыл емес, көп жылдар болды жұмыс істеп келе жатқаннан кейін, осы жалпы осы салада мен көп 37 жыл жұмыс істеп келе жатырмын. Жаңа мана Елекеннің айтқаны өте үлкен мәселе. Расында бұл жұмыс жүргізіліп жатыр. Мана Елекеннің кез келген балабақшаны алсақ, ол басшылықтың негізгі жұмысы. Иә, оның барлығын өткіземіз, істейміз деп біз күнделікті айқайлап айтып жатамыз, иә, істеп жатамыз, жаңағы үлесімізді қосып жатамыз. Бірақ та сіз жаңа айтып кеткен сияқты, расында да мына әлеуметтік жағдай деген бар, иә, әлеуметтік орта деген бар. Онда әрқайсымыз өмір сүреміз, сол бізге келетін, біздің кішкентай балаларымызды тәрбиелеуге келетін педагогтар ол сол ортадан шығып отыр ғой. Бүгінгі ол кісілердің кейбірде осы педагогтармен жұмыс істеген кезде мен қатты қиналамын. Қай жерде қиналамын? Кейбірде ол педагогтар өзінің жағдайын айтқан кезде үлкен мәселе туындайды. Әй, осы бала жұмыс істей ала ма? Тұратын жері жоқ,
немесе жаңағы басқа да бір мәселелер көтеріледі, ге, осындай. Сондан расында да көмек көрсетуге тырысамыз енді. Бірақ та бұл жерде енді көп мәселе, мен ойлаймын, педагог артық қойып сен мынаны істеу керексің, сен мынаны істеу керексің, сен мына біреуге жаңағы ондай істеу керексің деген бір жүк арту оңай. Ал сол жүкті ары қарай жүргізіп, бірге көтеріп, онымен бірге үлесіп жүру, алға басу, оған жол көрсету, бұл мәселе үлкен мәселе. Ең біріншіден жалақысы кішкентай, аз деп отырмыз. Е, ол жалақыны алып, ол не жолына, не тамағына, не тұратын орнына жеткізе алмай атса, оның жүрегі де, басы да, басқа психикасы да ауырады, сыздайды. Етіптен сау келген адамның өзі ертең ауру болып шығады. Сыздайды. Психикалық тұрғыдан. Сыздайды. Себебі ол өз тапқан ақшасын жеткізе алмай атса, мысалы, өзі кейбірде бала, былай қарасаң, кейбірде тәрбиешілер келеді, осындай бір мәселе айтады. Мен балабақшадан кеткім келмейді дейді. Мен балаларды қатты жақсы көрем, бірақ енді мына әлеуметтік жағдайым қысып барады. Мен басқа жерге, одан да анау жаңағы біз айтамыз ғой, парикмахер деген сияқты тағы да басқа бір сондай қызметтер бар ғой, жалақысын кішкене көбірек төлейтін. Сонда кету керек, мен мәжбүрмін кетуге, бірақ та мен кеткім келмейді. Және өкінішке орай сондай адамдардан айырылып қалып жатырмыз біз. Табиғатында тәрбиеші болып туылған, табиғатында педагог болып туылған адамды біз мәжбүрлейміз кетуге басқа мамандықтарға. Әлеуметтік мәселелері де шешілмеген. Дұрыс айтасыз. Құрметті сарапшылар, мәселе бұрыннан бар. Бұл мәселе сіздерді неліктен шақырып отырмын. Бүгін біздің студияға оқу ағарту вице-министр келеді. Соған ойымызды шашыратып алмай, әрқайсымыз нақты бір сұрақ берсек деп отырмын. Бүкіл мәселені шешіп тастамаспыз, бірақ дегенменде бір өзекті деген әрқайсыңыз бір-бір сұрақты дайындасаңыздар, соны қазір вице-министрге қоятын болсақ. Жарайма, менің мысалға ұсынысым, вице-министр естіп отыр қазір біздің әңгімемізді. Жаңағы моральдық құқымыз бар ма дегеннен шығады. Неге, мысалға, әрбір балабақша, әсіресе мемлекеттік балабақшаларға, баласын берген атана, неге бір күн әрбір атана сол балабақшада бір күн жұмыс істемеске кезекпен? Мысалға, 500 бала бар ма, 400 бала бар ма, бір балабақшада жылына бір айналып келетін кезек. Бір айналып келетін кезек, әрбір атанаға. Жұмыстан да сұрануға болады ол үшін, дұрыс па? Сол келіп, бірге тәрбиеші болып жұмыс істесін. Сол кезде ол жұмыстың ол қаншалықты қиын екенін, қаншалықты ауыр екенін түсінеді деп ойлаймын. Өйткені біздің ортада тәрбиешіні кінәлау жиі кездесіп жатады. Назар тұру, тіптен сотқа беру деген сияқты. Сондай ұсыныс неге ұсынбасқа вице-министрге? Қалай ойлайсыздар? Кешіріңіз, айтып кетейінші. Бұл мәселе, сіз жаңа айтып отырған мәселе, бізде кеңінен қолданып жатырмыз біз. Кеңінен қолданғанда міндеттесек, ол барлық балабақшада емес ол. Жоқ, міндеттеуге құқымыз жоқ біздің әзірше. Неге? Қоғамдық міндеттеу. Мен заң жүзінде айтып отырған жоқпын. Қоғамдық міндеттеу. Ерікті ретінде ата-аналар өздері келіп көмектесіп, тіпті тәрбиешінің оң қолы болып жүрген қаншама ата-аналарымыз бар. Сондықтан біз міндеттейік таңертеңгісінен кешке дейін горшок жуу, балалардың артынан тамағын беру, бірге отырып жылаған баланы жұбату, өзгенің баласын, өзінің емес, өзгенің баласын. Көрек, қалай жұмыс істейтін. Сонымен сұрақтарыңыз іштей дайын болатын болса, онда мен бүгінгі негізгі сарапшымыз оқу ағарту министрлігінің вице-министрі Ғани Бектайұлын ортаға шақырсам дейм. Қайырлы күн. Көрледіңіз. Жақсымыз. Сәлеметсіз. Сәлеметсіз. Ал біз мәжде бала бақша дағы тәрбие жөнінде біраз әңгімелестік. Өзіміз қорытқан сауалдарымыз бар сізге. Соларға нақты жүйелі жауап талап еткіміз келіп отыр. Дайынсыз ғой? Осы педагогикада жүргеніме 30 жылдай уақыт болды. Менде жеке мынадай сұрақ бар. Жалпы педагогика саласын еркектендіру мәселесіне қалай қарайсыз?
болашақта осы мәселені жоспарлы дүрде жүзеге асыру мүмкіндіктері бола ма деген. Жақсы сұрақ, жалпы өте дұрыс. Негізі бүгінгі күні осы мектепке дейінгі тәрбие мен оқу саласында кешегі жолдаудан кейін мемлекет басшысы бұл мәселеге өте жақсы тоқталып өтті. Оның бірінші кезегі бұл осы саланың мамандарының айлықтарын көтеру туралы тапсырма берілген болатын тұғын. Бұл бағытта оқу ағарту министрлігі шұғыл түрде осы мәселені іске асыру бағытында, президенттің тапсырмасын орындау бағытында бірнеше жұмысты бастап кетті. Бұның бірі, бірінші кезекте осы саланың мамандарының айлығын екі есе көтеру. Оның үстіне көктемнен бастап жаңа модульді қазір жаңалық енгізіліп жатыр. Бұл қандай? Бірінші кезекте жалпы бұған дейін балабақшаларда бір ғана тәрбиеші болып келсе, енді сол тәрбиешілердің санын екіге жеткізу және олардың айлық мөлшерінде екі еседен аса көтеру мәселесі қолға алынып жатыр. Бұл да жалпы болашақта ер азаматқа не керек? Бұл отбасын асырау үшін әрине айлықтың жақсы болғаны, сондықтан да 200-ден аса айлық болатын болса, сөзіңіз аузыңызда, ер азаматта көп тартылады деген үміттеміз. Бұл да ең бірінші осы бағыттағы атқарылып жатқан жұмыстың бірінші қадамдары деп есептеуге болады. Енді айлық деген тек қана еркек керек емес, ол айлық деген әйел затына да керек. Сондықтан да бұл жерде біз айтып отырғанымыз, менің түсіндіре кетейін, еркектендіруде деп отырғанымызда бала тәрбиесінде ер азамат үйде де көбіне түзде жүреді, азығын түзде іздейді. Бала тәрбиесімен негізінен әйел адамдар жар айналысады. Балабақшада да сол, мектепте де сол. Біз әйелдердің тәрбиесіне көп сеніп кеткен жоқпыз ба қоғамымызда, жасөспірімдерді өсіруде дегенге келіп саяды. Айлықтың өскен әрине қажет қой. Және бұл жерде менің айтқым келген ой, мына бүкіл әлеуметтік мәселелер, мына қиындықтар бүкіл әйелдің мойнында емес пе? Негізі педагогикалық мамандықтың өзі ер адамның мамандығы деп түсінемін мен өзім. Себебі бұл ауыр жүк. Сондықтан да біз болашақта осы тәрбиеге жалғызбасты аналар, тәрбиелеп жатқан ұрпақтар өте көп қазір. Сондықтан да мектепке болсын, балабақшаға болсын, жалпы білім ордаларына еркектерді көбірек тарту үшін мемлекет тарапынан жасалып жатқан жұмыстарды ойластырса екен деген ниетпен ойлатқан сұрақ қой. Сол өзіміздің бұрынғы отбасы институтымызды жаңғырту арқылы, яғни балабақшаға ата-аналарды тартып, сондай жолмен көтерудің де екінші жағын ойластырып жатырмыз. Үшінші жағынан жаңағы бізде осы бағдарламаның мазмұнына әртүрлі ұлттық ойындар, ол жерде тек қана әйел адамдармен емес, жаңағы ер азаматтармен де жаңағы насихатталатын ойын түрлері. Бізде ер азаматтар бар қазірде де тәрбиешілерден бөлек. Мысалға дене тәрбиесі нұсқаушысы бар, музыканттар бар, олардың ішінде де ер азаматтар бар, сондықтан да балабақшада ер азаматтар бар. Енді ол кісілерді де тәрбие жұмысына тартамыз бір кісідей дегенмен жеткіліксіз. Әрине алдағы уақытта айлық көтеріліп, осы жұмыстарымыздың барлығынан біздің жаңағы аталар мектебі, әжелер мектебі, отбасы университетінің жұмысынан нәтиже болып атса, яғни ол да тәрбиешілерге үлкен қолдау, көмек болады деп сенеміз. Мүмкін осы жұмыстан қызыға отырып, сол жаңағы жас әкелер мектебінің ішінен тәрбиешілікке қызығатын адамдар пайда болуы мүмкін. Сондықтан да бұның барлығы жалпы бұл идеяның нәрсе. Өміршеңдігіне ешқандай кедергі жоқ. Күмән жоқ, кедергі жоқ. Бұл мәселені қоғам болып талқылап, ары қарай дамытуға барлық мүмкіндіктер. Енді бізде мына жерде отырған қоғам біз ғой. Менде нақты ұсыныс бар, Ғани Бектайұлы. Айтыңыз. Бізде Қазақстанда педагогтарды дайындайтын маңдайалды екі университет бар. Бірі Каспи, екіншісі Женпи. Женпи деген атауының өзінде және ол жерге қабылданатын студенттердің өзінде феминизация жатыр. Келісесіз бе? Ол тек қана әйел затын қабылдайтын институт. Біз педагогиканы жалпы сол жерде, сол кезде әйелдердің еншісіне беріп қойғанбыз. Неге содан бастамасқа? Бәлкім Женпиді жалпы университет қылса қалай болады? Жалпы бұл сіздің назарыңызға ұлттық қыздар педагогикалық университеті деп аталады. Бұл бағытта кішкене ақпарат сізге керек болуы керек, өйткені
оның түп тамыры неден басталғандығы, неге бұл осыдан бірнеше жыл бұрын ол университеттің ашылуына қандай себеп болғандығын білу керек. Бұл жалпы мынау тәуелсіз мемлекеттер шеңберіндегі теңдесі жоқ білім ордасы негізінен. Бұл біздің мақтанышымыз болу керек. Және екіншіден жалпы біздің Қазақстанда педагогикалық университеттердің саны 5. Бұл Арқалықта, оңтүстік Қазақстанда, Шымкент қаласында. Маңдай алды дедім. Мен сосын екі ұлттық университетіміз бар. Екі ұлттық университетіміздің бірі бұл Абай атындағы ұлттық педагогикалық университет, екіншісі жаңағы қыздар ұлттық педагогикалық университеті. Жаңа университет болу керек деп жатсыз, ол университет және ол ұлттық. Жоқ, мен университет болсын деп отырған жоқ. Мен ол университетке ұл да қыз да түсе алатындай қылу керек деп отырмын. Енді жекеменшік балабақшалар, мемлекеттік балабақшалармен бір сатыда тұр. Сондықтан енді Білім-Инвест, білім беру саласындағы инвесторлар қауымдастығы атынан және басқа да жекеменшік балабақшалар атынан бір сұрағым бар сізге. Енді бір ең үлкен бір мәселе, сол жерде жекеменшік секторда жұмыс істеп жүрген тәрбиеші мен педагогтардың біліктілігін көтеру мәселесі қалай шешіледі екен? Өте дұрыс сұрақ. Биылдан бастап министрдің шешімі бойынша бұдан былай осы жекеменшік мекемелерде жұмыс істейтін ұстаздар үшін тегін оқу курстарын ұйымдастыру қолға алынып жатыр. Бұның қазір осы қыркүйек айынан бастап шешімі шығуы тиіс. Сондықтан да енді біздің жекеменшік саласындағы ұстаздарымыз мемлекеттік саладағы ұстаздармен бірдей осындай өзінің білімін жетілдіруге мүмкіндік алуға барлық мүмкіндік жасалуды. Әлеуметтік елден қарағанда педагогтардың дауысын көптеп көруге болады. Олардың ішінде негативті көзқарастар, позитивке қарағанда негативті көзқарастар өте көп. Соған қараған кезде және олардың жазып жатқан мәселелеріне, болмаса ойларына қараған кезде кейде олардың сауатсыз жазып жатқаны, мемлекеттің кейде жасап жатқан жақсы тұстарын көрмей, әлі де сезіне алмай, әлі де бұрынғыша ойлаудың деңгейінде жүріп қалып жатқан дүниелерін көрген кезде оларға кішкентай мына біліктілік арттыру курстарында арнайы педагогикалық психологиялық көмек беретіндей модульдардың кеңейту мақсаты дұрыс қой деп ойлаймын. Біз әрине кемшіліктер бар екендігі белгілі, одан біз қашып құтыла алмаймыз, оны мойындау да керек. Бірақ кемшілікпенен жасалып жатқан жетістіктің ара жігін ажырата білу, сосын жамандыққа емес жақсылыққа бой түзеу, бұл біздің басты міндетіміз болу керек сияқты. Жалпы бәріміздің бірлесіп жасайтын қоғамдық бір үлкен бастама болу керек сияқты. Сондықтан мен сізді толықтай қолдаймын және бұл әңгімені ары қарай да бірлесе отырып өрбітуге болатындығын да айтқым келеді түрлі кездесулерде. Толықтыра кеткім келетіні, биылғы жылы ақпан айында осы өрлеу білім жетілдіру институтының филиалдарында биылғы жүргізіліп отырған бағдарламаларының біреуі ол мектепке дейінгі тәрбие мен оқыту моделін жүзеге асыру бойынша курс. Сол жаңа курстың бағдарламасында жаңа өздеріңіз айтып отырғандай осы педагог әдебіне байланысты модульді енгізіп оның және мазмұны туралы талқыланып осы ақпан айында бірге ол сол бағдарламаның мазмұнында бар екендігі туралы айтып жеткізілген болатын. Сондықтан да жаңағы алғашқы бір қадамдар жасалды бірінші бұған. Сондықтан да әрі қарай да жаңағы келесі жасалатын курстардың мазмұнында да алдағы уақытта енді оны өйткені бір рет осы мәселе көтерілгендіктен ол ескеріледі деп ойлаймыз. Биылдың өзінде 15 мың мұғалім оқудан өтпекші тәрбиешілер. Оның ішінде биылдан бастап әрбір аймақта осы мұғалімдердің тәрбиешілерінің білім біліктілігін арттыру орталықтары, арнайы біліктілік орталықтары ашылу қолға алынып жатыр. Сондықтан да айтылып жатқан мәселелер өзінің шешімін табу бағытында жүйелі жұмыстар басталып кетті деуге болады. Қазақстанда демографиялық өсім жақсы деп жатырмыз. Жыл сайын балалардың саны өсіп жатыр. Бірақ сонымен бірге барлығына белгілі нәрсе балабақшалардың жетіспеушілігі. Жергілікті әкімшіліктер тұрғызады жетпейді. Жеке меншік балабақшалар қосылады, бәрібір жетпейді. Мемлекет салады, тағы да жетпейді. Осыны қалай қашан қуып жетеміз?
Kaşan bizde balabakşalarda bos orun köp bolat. Kaşan kezek joyulat. Мен биринчи бир статистикалык маалыматты айта кетсем болом, осы жөнүндө. Мисалга 2018 жылы бизде кезекте 556 000 бала турган. Жарты миллион. Жарты миллионнан астам. 22 жылы, азыр 42 айынын басына 227 000 бала тур. Айырмашылык бар ма? Көрдүңүз ба? Сонда шешилмей жатыр деген жок. Жок, караңыз энди. Шешилмей жатыр деген жок. Кашан энди караңыз. Мына кезектен айырыламыз. Энди соган катып өзүңүз караңызчы, өзүңүздүн сурагыңызды ойлонуп көрүңүз. 2018 жыл, 2022 жыл. 18, 19, 20, 21, 22. Мына 5 жылда азыр кезектилик 2 эсеге азайды, я? Сонда энди 5 жылда кезек жок болот. Энди 5 жылда мүмкүн ол натыйжеге биз жетип калармыз. Бирок өзіңіз айтқан бір бірақ бар оның ішінде. Жаңағы демографиялық өсімге байланысты 20-шы жылдан бері қарай орташа динамика өсім туылып атқан балалардың 25 мың, 26 мың бала жылына. 20-шы жыл, 21-ші жылда. Сондықтан да осыны енді ары қарай енді тағы да жаңағы бізде ұлттық жоба бар, иә, білімді ұлт жобасы. Ол жерде де 25 жылға дейін әлі де жергілікті атқарушы органдар менен жаңағы қосымша жаңағы ашылатын орындар, кеңейтілетін орындар уже жоспарланған. Енді соған тағы да біз осыны ескере отырып ары қарай тағы жоспарлайтын болсақ, енді бір 5 жылда жетіп қаламыз. Уәде ғой. Қанибек, бір уәделеріңді жұлып қалғым келіп отыр. Жалпы бір мәселенің басы ашық. Сіздің бұл мәселені білуіңіз керек, қоғамда оны түсіну керек. Егер де орта білімге келетін болсақ, 1 менен 11-ші сынып оқушыларының мектепте орта білім алу міндетті деп жазылған заң бойынша. Ал балабақшада оқып тәрбиелеу ол міндеттілікке жатпайды. Сондықтан да бұл сол қоғамның, ата-аналардың балабақшаны қажеттілігіне байланысты қамтамасыз ету міндетті. Көрдіңіз бе? Егер де кешегі айтылған статистикалар бойынша өзінің өтінішіменен балабақша керек деген азаматтардың 96%-ы кейбір жерлерде 100%-ға дейін қамтылып отырса, ал енді жалпы балалардың санымен алғанда бұл тек қана 60%-ды жаңа қамтып отырған білесіз. Неге? Өйткені көпшілігі өзінің балаларын жаңағы балабақшаға бергеннен гөрі өзі үйде тәрбиелеуге ниетті ата-аналар болады. Сондықтан да әрине ауқаты жоғары, әл-ауқаты жоғары, ата-әжесі бар, қолдарында. Оны да ескеру керек, оны да назардан тыс қалдырмау керек. Сондықтан да біз 100%-мен қамту деген мәселеде бұны толық түсініп алған кезде ғана бұл расында өзінің бірденен шешін табатын мәселе болып келуі мүмкін. Енді көріп отырсыз ғой, біз бүгінгі күні кезекте тұрды ма, бірақ қажеттілік болып тұр ғой. Қажеттілік болған кезде ол міндетті түрде шешілуі керек те. Екіншіден қазіргі енді туу процесінің мынау демографиялық процестің қарқынды дамуында бұл қуантарлық дүние. Әрине сұранысты бүгінгі күні қамту, оны қанағаттандыру мемлекеттің де бұған міндетті жаңағы өзінен жүкті тастап жатқан жоқ қой, осыған бағытталып отыр. Балабақшаның негізгі балабақша неден қызық болуы мүмкін сұрақ белгісін қоямыз, иә. Қандай балабақша қызықты, қандай балабақшаға бала барғысы келеді, ата-ана қызығады, ата-ана қызығады, осы сұрақ қою керек та. Әр меңгеруші немесе әр педагог, иә, ол ең біріншіден сол балабақшаның қалай деп айтсақ, оснащение дейміз ғой, жабдықталуы, иә. Мінекей қазір сіз айтып отырасыңыз, күнде күнде айтасыңыз, Айман Нұрсейітовна, қазір заттық дамытушы орта ол бірінші сатыға шығу керек. Ол бізде болған, бірақ та енді қазір одан да көп назар бөлу керек бізге, иә. Жалпы балабақшаға, топқа келген кезде оның көзі жанып ол жерде небір әрекет жасау керек, иә. Ол жаңағы ол жерде ойнау керек те, ол жерде білімді алу керек те, ол жерде тәрбиеде алу керек. Тоқетерінде сұрағымыз. Тоқетерінде сұрағымыз мынандай. Осы заттық дамытушылық ортаны керемет қып жасау үшін біздің әрқайсымыздың кішкене бір нелеріміз бар. Қаржыландыру мәселесі, мына мемлекеттік балабақшаның қаржыландыруы бізде подушевое финансирование дейді. Әр бала келді ме, соған біз қаржы аламыз, иә. Енді осы мәселе ары қарай қалай болып жатыр, жалпы бұл мәселе көтеріле ме, қаржыландыру мәселесі қалай болады, жанда қандай бір өзгерістер бар екен, осы туралы білгім келеді. Кеше ғана мемлекет басшысының айтқан жолдауында балабақшаға айтып кеттім ғой, үлкен мән берілуі, ерекше қамқорлықта болуы туралы баса айтылып кетті. Соған байланысты бүгінгі күні
президенттің тапсырмасын орындау бағытында міндетті түрде осы мәселе қазір қолға алынып, үлкен талқылау үстінде жүріп жатыр. Оған енді міндетті түрде Манарекеевна өзіңізге де тапсырам. Осы сарапшылардың сол эксперттік, яғни сарапшылар тобына қосылып, осы мәселені бірге талқылап, шешуде міндетті түрде араласуын sizlerin de kajet dekendigin ayıt oturup şakıramın sol eksperttik sarapçılar tobuna. Bular günmege de əli talay oralamız de oleymin. Al bugünce osmen xabarımız tamamdasaq. Rahmet. Mıhtı memleket şalkıgan şanırak ayasında ömür sürudu kalasaq, ırpaq tərbiyesine, tərbiye meselesine javaptı ortanın münes kılqına mən berip jürelik degen baylanmen bugünkü bağdarlamamızda ayatlasaq. Sağ olunuzdur.